алматы облысындағы мектепте оқушы жамбаспен темірге құлап пен ауруханаға түсті Жас ата атанасы сынып жетекшісіне хабарласып баланың тоғы шегіне операция жасалып қуққа тағы бір ота күтіп тұрғанын айтқан бірақ дәрігерлер науқастың жағдайы туралы тіс жарған жоқ өйткені әке шешесі ақпарат таратуға түбегейлі қарсы болған көрінеді мәселені оразай келді оқушы зардап шеккен оқыс оқиға шелектегі мектепте болған жеткіншек кабинет еденінде шошайған темірге жамбаспен құлап жарақат алған бірақ бір қызығы сол кездегі жайтты білім ордасындағы мұғалімдер көрмеген де естімеген ал мектеп директоры ол темірді бұрын байқамаппын деп ақталды ленгофон құрылғысына арналған деп маған содан кейін түсіндірді өйткені мен неше рет кірдім кабинетке мен сол темірді көрген жоқпын парталардың астында мүмкін тұрған шығар мен оған назар аударған жоқпын сол үші күні ә, кабинеттегі тұрған ә темірге ол лингофон кабинетінің құрылысы болған болатын соған бала байқаусызда құлап отыр байқаусызда болған кезде қасында балалар да болған орындықты жаңағы жылжытқан кезде жаңағы бала құлап отыр содан кейін баланың өзінің сөзінен бірінші естіген сөзіміз не болды дегенде құлап қалдық деді директордың сөзіне сенсек бала жарақат алғанын айтпаған медициналық көмектен бас тартқан содан кейін де ұстаздар мектеп медбикесін шақырмаған бірақ оқушы өзін жайсыз сезініп үйіне сұранып кеткен екен закончился буквально минуты конец урока сабақ аяқталды мен суға барып келдім кабинетке оралғанымда оқушылар болмады ол баланы кейін сынып жетекшісімен тұрғанда кездестірдім оқушы екеумізге ауырып тұрғанын айтып үйге жіберуімізді сұрады себебін түсіндірмеді әкем келіп тұр деді мен сынып жетекшісіне бірдеңе болып жатса хабарын айтуын сұрадым кейін хабарласқанымда баланың үйінде екені алайда ата анасы алаңдап отырғанын хабарлады сабақтан кейін оқушының үйіне барған мұғалім баланың ауырып тұрғанын білген алайда жағдайы нашарлай түскенде ғана оны ауылдағы ауруханаға апарыпты жасы жасөспірімнің жамбасына зақым келгенін анықтап өтеген батыр кентіндегі облыстық балалар ауруханасына жіберіпті алайда ақ халаттылар баланың ата анасы рұқсат бермегендіктен ақпарат беруден бас тартты ал едендегі темір қазір жоқ жағдайдан бейхабар болғаны үшін мектеп директоры сөгіс алыпты оразай нұртайұлы әлішер ерғалиұлы алматы телеарнасы